Енді келесі жұп ақындарды ортаға шақырайық. Жайсаң жайықтың төрінен келген ақын Жансая Мусина. Жансаямен айтысатын жер жанаты Жетісудан, алып Алатаудың етегінен келген, тәуелсіздігіміздің ең алғашқа қоңырауы соғылған Алматының төрінен келген ақын Шуайып Сезімханды қарсы алыңыздар. Семейім алашыма ағау, астан едің оу, алашты азаттыққа бастап едің, ақынның атын алып облыс болып қазаққа құшағыңды ашқан едің. Сәлем айт барып жатсаң Абайға деп Жамбылдай айтқан еді дастан ерім. Хакімнің қайғысына ортақтасып жарасының кішкене тапқан емін. Алла деп Алматыдан атқа қонып бұл жерге бүгін қадам басқан едім. Қуанышыңды бөлісіп кетсем болды ағайын, мақсатым жоқ басқа менің. Армысың, аманбысың, сауын айтып ақынның тойын тойлап жатқан едім. Абай жатқан мекенге оу алып келдім, Жамбыл жатқан мекеннің ақ сәлемін игәгәгәгәгәй. Мың құбылып өзгеріп мынау қалам, қарт Семей күнің азба тұмандаған. Атам жатқан далаға атом жарып 70 жыл отқа салып ылаңдаған. Азаптар аз болды ма, сен көрмеген сынақтар бар ма, сенде сыналмаған. Сонда да сақтарыңды сындырмады, үмітіңді үзбедің бір Алладан. Мінекей есің кіріп, етек жинап, жас отаудай жайнады мынау қалам. Ақынның атын алып, облыс болып алашқа Ұлабай деп ұрандаған. Ақынның тойын тойлап жатырсыздар, риза боп жатқан шығар бұған бабам. Айтпақшы шығысымда жер сілкініп, бір сілкініп алыпты мынау далам. Мен оны жақсылыққа жорып тұрмын, ол сөзіме жоқ шығар күмәнді адам. Жер емес ол Ұлабай, оу атам шығар, халқына риза болып бір аунаған игәгәгәгәй. Оу Жансаям, аманбысың күндей күлген, өмірде көп нәрсені білмей білген. Ұлабай суреттеген арулардай алдың ғой көздің жауын гүлдей бірден. Қақтаған ақ күмістей кең маңдайды, аласаз көздеріңді нұр деймін мен. Жеп жіңішке қапқара қасыңызды жаңадан туған аймен бір деймін мен. Маңдайдан тура түскен қырлы мұрын, алқызыл бетіңе жел тимей жүрген. Абай айтқан аруға ұқсаған мен, жан едің хакімге бас имей жүрген. Адамзаттың барлығын сүйде дабай, ешкімге қабағыңды түймей мүлдем. Жансая әлі күнге жалғыз жортып, бұл күнде той көйлегін кимей жүрген. Адамзаттың барлығын оу сүймек түгіл, өмірде бір еркекті сүймей жүрген игәгәгәгәй. Абайға той қылғанда дүбірлетіп, жайық жақтан Жансаям бүгін жетіп. Қалқатай қалжыңдасам сахынада ашуланып қалмашы бүгін нетіп. Абайды армансыз бір шарлатайын, көлігімнің моторын гүрілдетіп.
Күшік байдың асайын асуынан жаныма жансаядай сұлу дертіп. Жол жөнекей соғамын бөріліге ер әуезіп ер жеткен қырын дөсіп. Қоңыр әудие үңгіріндегі мұздай суға шомылдырып аламын дірілдетіп. Абай мен Айгерімдей қол ұстасып Жидебайға жетерміз іңірілетіп. Шам жағып Татьянаның қатын оқып сырласып отырармыз көбірілесіп. Желсіз түнде Абайдың әнін айтсам бойың балқып қалмай ма буын кетіп. Есіңде қалатындай сапар болсын кейін жыр жазатындай туын детіп. Батыстан келген қызды оу қайтарайын, шығыстан шыққан күндей күлімдетіп игәгәгәгәгәй. Еске сап бір дертегі бір даңызды, шұғайып ақтарғандай сырдан ізгі. Абайды аралатып көрсетем деп, өзінше өлең айтып тұрмаңызды. Біресе шығарам деп қырға бізді, біресе түсірем деп суға мұзды. Шығысты көп білетін адам құсап шырайлы жер аттарын сымға тізді. Абаймен шүкімәндай жүрейік деп жәйменен тартып қоят сырға бізді. Әй, Абай боп жарытпамен бұған дейін. Бүгінде босқа әуре қылма бізді. Бір мезгіл ойлап қойсай үйіңдегі, көтеріп жүрген әркез тұлғаңызды. Айтыстан жүлделі боп табыс тауып, ділдамен келдеп отқан ділдәңізді. Игәгәй гәу, игәгәй, игәгәй гоу, игәгәй. Аттанған жандай бөтен рейспенен, сен кейде жүресің ау қиыспенен. Абайдың адамзатын былай қойып, теңізді тірегендей мүйіспенен, жансая бір еркекті сүймеген деп, айтама адам енді мүйістеген. Мен сүйсем адамзаттың бәрін сүйдім, дәлелдеп жүрмін оны жиіспенен. Ал енді бір еркекті сүймей жүрсем, мен оны табам ба иіспенен. Ерлерің мықты болса өзі келсін, танысып Оралдағы үйішпенен. Қазақтың салтын білсең қарап тұрған жігітке қызартылып тиіспеген. Сондықтан шұға қыздың кінәсі жоқ, ешкіммен тағдыр жолы түйіспеген. Бұл жерде түсінгенге айдан анық, қаттайтсам қарамассың кейіспенен. Еріңнің кінәсі бар, сөз салмаған, еріңнің кінәсі жоқ, сүйіспеген. Игәгәй гәй, игәгәй, игәгәй гоу, игәгәй. Ей ағайын, кендемес көрікті қыз бөрік тұлдан, тамырын тарихының молық тұрған. Алла деп қадам басты қадірлелге, маңайын мейіріммен өбіп тұрған. Сынақтың алаңы боп бір кездері, семейім от ішінде тоңып тұрған. Намысты батырлардың даласы едің, елімді қорғаймын деп жорық құрған. Абайдың топрақ едің, бар әлемге қазақтың айнасындай болып тұрған. Мұхтарлар жазушы еді қайталанбас, бізді ондай тұлғалар жоқ толып тұрған. Әміре Париждәнін сап тұрғанда, ел дойлап қалың ойға шомып тұрған.
жақта Тыныштықбек көкеміз бар. Көркемжір көкейінде қонып тұрған. Ринат Үрістем мен Сараларың сахнада бірін-бірі толықтырған. Дәстүрі тектіліктің үзілмейді, жақсы ғой жақсылықты жорып тұрған. Армысың, аманбысың Семей елі, Алаштың жүрегі боп соғып тұрған. Игагай-гау, игагай, игагай-гау, игагай. Ей, бала! Өлеңге келген кезде ұстадайсың, жалғанмен сыртын қаптап тыстамайсың. Ал енді әншілігің байқалмап ет, барсыңдар дегендей бұл тұстағайсың. Жансая желсіз түнде бір ән салсам, іштегі талантымды ұстамайшын. Балбырап бойың балқып кетерет деп, өнерің бар екенін тұспалайсың. Айтыстың той, Абайдың тойына кеп тұрған кезде қалайша дүниеге тысқарайсың. Көзімнің қарасына салар болсаң, даусыңның мүмкіндігін қыспағайсың. Болмаса айттым сәлем қалам қас деп сахнада өз-өзіңді ұштағайсың. Әй, бірақ сенен әнші шықпайтындай, өйткені көптің бірі нұсқадайсың. Өйткені Димашқа да ұқсамайсың, Дженнифер Лопесқа да ұқсамайсың. Игагай-гау, игагай, игагай-гау, игагай. Алыстан сермеп, жүректі тербеп, шымырлап бойға жайылған. Сал десең салам, жан десең жанам, ән десем мен бе тайынған. Сән қосып тойда сәніңе, Абайдың салам әніне. Шешініп билеп, есіріп билеп, жылтыратып ашқан көтенін нұсқайсың неге, ұқсайсың деме, Дженнифер менің нетеңім. Мен ұқсап барам, ұқсап бағам Абайға, Дженнифер деме әр ойна. Қайнайды қаның, ашиды жаның, кейнемелерді көргенде, билеті қымбат, құйрығым бұлғап, кеш беріп елге келгенде. Безесіп ата салтынан, көп қазақ кетті-ау артынан. Жан саям алтын, сақтаған салтын, қазақы ғажап қалпында, абырой шашпай, артында ашпай, сөзі қап жатқан артында. Дженнифернен ақштың, жан саяс артық батыстың. Ол Абай әділдікті ұлықтапты, мыңмен жалғыз алысып ұрттапты. Хакімнің әділдігі турасында айтайын мен бір дәлел біліп факты. Керейдің Сәлихадай сұлу қызы Найманнан нар тұлғалы жігіт тапты. Ол жігіт аяқ асты қайтыс болып бой жеткеннің аспанын бұлыт жапты. Қалың малын төлеген қайын жұрты әменгерлік дейтін салт құрып тапты. Онда да өз тең емес кәрі шалға тоқалғып береміз деп тұрып бақты. Шал сипаған тәнімді құрчесін деп Сәлиха жанына жан жуытпапты. Екі ру ортасында дау туындап барымталап талай мал құрықтапты. Әділдігін айтат деп Абай ғана қос рудың қарттары құнып тапты. Абай сонда екі елдің дауын тыңдап талай күн дем алмапты, тынықпапты.
Қыз қалады, қалың мал қайтады деп жіпсіз байлап тастапты жігіт жақты. Әділдікті ту еткен қайран абай өмірде қу дүниеге құнықпапты. Бір қыздың тағдырына оу ара түсіп, мың қыздың жүрегіне үміт жақты игәгәгәгәгәй. Айтпасақ тақырыпты ашып кең қып, несіне мың шақырым басып келдік. Абайдың бес нәрседен бес нәрсеге қашық бол деп, және де бес нәрсеге ашық асық бол деп айтқанын кітабынан ашып көрдік. Бірақ қазір хакімнің айтқандарын керісінше істеуге машық болдық. Желіде жатып алып өсек айтып, ашатын жердің бәрін ашып болдық. Өтірік есеп беріп мінбелерде ақиқатқа келгенде жасық болдық. Бақтан шақтық бір әдет қанға сіңіп, малды да абыройды да шашып болдық. Еңбексіз нан табатын еріншекке алаяқтық болды ғой кәсіпкерлік. Абайдың тыйғанынан оу абайламай, қашық бол дегеніне ғашық болдық игәгәгәгәгәй. Оу аумайтын абай сүйген айгерімнен, жан саям рухани бай көрінген. Сөздеріңнен астарлы ой көрінген, көздеріңнен күнменен ай көрінген. Ән сал дебең сызылтып, ән сап бердім ел алдында, көтеріп жайлабыммен. Ал енді сен билеп бер мың бір алып, қыпша белің билеуге сай көрінген. Өзіңдей батыс жақтан келген қыздар шаппай алып жатыр ғой бәйгелімнен. 56-ға келсе де оу ентікпеген, ападан қарғам сенің қай жеріңге мигәгәгәгәгәй. Шабытты айдынға кеп шарықтаймын. Билеп бер сахнада деп өтіндің. Орынсыз өтініш деп қамықпаймын. Мен жалпы бала жастан билеп өскем. Билесем суда жүзген балықтаймын. Күн сайын музыканы қосып қойып, айнаның алдында билеп қалықтаймын. Апаңнан қай жерің кем деп қоясың. Дәл қазір енді соны анықтаймын. Құйрығын бұлғаңдатқан Дженнифердің ісіне басымды көп ауыртпаймын. Ұнаушет маған болат аюханып. Балетін көрген сайын жалықпаймын. Семейде туып өскен дарабоздың даңқына кішкентайдан қалықтаймын. Қанықтаймын. Партнерің мықты болу керек деді ол. Сондықтан көзді саған бағыттаймын. Билейміз билеу керек болып тұрса, шұғайып қалай сені қағытпаймын. Вальске шақыр алсаң джентльмен боп, мен саған еш қарсылық танытпаймын. Игәгәй, игәй, игәгәй, игәгәй, боу, игәгәй. Жалғамай сөзді қалай жай кетемін, вальстың бәрі білет кайф екенін. Әдейі қыпша белдеп отырсын ғой, белімнің біліп тұрып майл екенін. Адамды ақымаққа санайсың ба? Шын болса осы сөзге лайық екенім. Шұғайып екі қолымды көтерейін, тауып бер қыпша белім қайда екенін. Игәгәй, игәй, игәгәй, игәгәй, игәгәй. Тойлауда абай тойын дүралашым, ендеше белді бекем буаласың. Қазақтың бас ақыны деп газетке
ұлтымның танып ұлы ғұламасын. Мақала жазған кезде Байтұрсынов Ахмет мақтаған жоқ құр ағасын. Мұхтардың Абай жолын әлем білет, әрине бұған қатты қуанасың. Өйткені Абай дара, Абай дана, тәлімін тәрбиесін оғаласың. 45 қара сөздің ішінде айтты ол, өз халқын тектен текке сынамасын. Ескендір Масғұт әзім әңгімесі жүрекке жетті күшті құрағасын. Аудармаларында ол бұзған емес, Лермонтов, Пушкиндердің правасын. Айтатын дүние көп, ақын жайлы ақтарып жатырмыз ғой сұрағасын. 180 жылдай бұрын туған жанды қазағым ұлтқа мақтан қылаласың. 21 ғасырың бұлай тұрсын, 40 ғасырда да қысылмастан, Абайды ұғып жүрсең, жолыңды жаңылмастан, жолыңнан жаңылмастан шығаласың. Игагай-гау, игагай, игагай-гау, игагай. Ей, жаным, адал іс ер жігіттің ұраны ғой, ұранға арман мақсат тұнады ғой. Тұнады деп, бір жылы Алматыда үй салам деп, қалдырам ұрпағыма мұраны деп. Өзіңше мақталы қалсың ел алдында, асарға ақын біткен сұраны бек. Сол жылы бастап кеттің құрылысыңды, цементім 3 миллиондай тұрады деп. Одан кейін бір айтысқа жылап келдің, байқамай басыма тас құлады деп. Әй, қақсамда қанша жерден кіргіз әлмейм, майысып шегелерім сынады деп. Көргендер айтып жүрді, мұнау бір күн оңдырмай өзін майып қылады деп. Өйткені жауып жатқан шатырының үстіне әрең мініп шығады деп. 10 жылдай өтіп кетті-ау содан бері. Ренжіме бүгін соны сұрады деп. Жыр болған үйің не болды соны менен. Мақтайық десек бәрі ұнады деп. Алматыға барғанда көрсетпейсің, шығайып достарыңның тұрағы деп. Игагай-гау, игагай, игагай-гау, игагай. Өзіңше жаңылмайтын жол ұстадың, мен емес құйтырқысы мол дұшпаның. Ренжіме бетің айтып кетсем бүгін, не пайда құр түкіріп қолдысқаның. Шаруаны оңдырмайтын жігітсің-ау. Әйтеуір боп қалдық қой көргіш бәрін. Осыдан 3 жыл бұрын барын салып, босаңсып болбыратпай болмыстарын Семейдің сен сияқты жігіттері көрсетіп бойларында мол күш барын. Сала алмай сен бір үйді жүрген долар, қайтадан ашып алды облыстарын. Игагай-гау, игагай, игагай-гау, игагай. Оу, храммын дегендерге бір күзетін, жан емеспін өмірде құр жүзетін. Менің үйім біткелі 3 жыл болды, барлық ақын жеп кетті жырғы бетін. Ірге тас қабырғасын өзім қалап, жарығын тоқтарын өзім тарттым жүргізетін. Төбесін өзім жауып, өзім ақтап, жарығын өзім ілдім ілгізетін. Ол аз десең қасына қора салып, малмен қоса ит алдым үргізетін. Сенбесең барып көріп, көрімдік бер мысқыл айта бергенше күлгізетін. Бір шеге қағалмайды деп мазақтайсың, жоқ екен ғой біздерге мүлдізетін. Маған бір плотник жігіт керек деп, қай бір жылы шулатқан бұл қызетін. Сен айтқан сол плотник, о, мен боламын, шегесін майыстырмай кіргізетін. Игагагагагай.
Мен саған жамандарды сүйме деймін, әлсіздерге басыңды име деймін. Қыпшабел қарақат көз деп айтып ем, сұлуды көрсем солай бейнелеймін. Менің белім жуан деп дүңк еткізді, бұл сөзге қалай енді күйремеймін. Қарағым, одан да сен наздансаңшы, бойымнан таппайсың деп ине деймін. Ол аздай мені биге шақыр дейді, бәліске мүлдесізді сүйремеймін. Жансая ренжіме оу, себебі мен белі жуан қызбенен билемеймін. Адамдыққа шақырған қалқын үндеп, Данабайды дәріптеу жалпы міндет. Теңізден сүзіп алған маржаным деп, тереңнен қазып алған алтыным деп. Әуезіптің өзі де айтпап еді, Ұлабайды зерттеп сарқыдым деп. Керісінше олса ой салған кейінгіге, Данабайға көрсетіп жалпы құрмет. Абай деген тұңғиық алып мұхит, мен соның бетін ғана қалқыдым деп. Бәріне төреші ғой алтын уақыт, тапсы екен тіршіліктен қалқым бақыт. Қызыл тілді ақындар көп қой қазір, қызыл жасыл ой айтқан жарқылдатып. Біз де кетіп барамыз алдарыңнан, қол соққанға мәз болып сартылдатып. Абайдың айдын шалқаро мұрасының әр жеріне бір тиіп шалпылдатып. Дұшпандарын еңкейтпей шалқалатқан, Жансая атың мәлім шартараптан. Жансая атың мәлім шартарапқа. Қазақтың қош шекті аспабы мен алаштың тамырына қан таратқай. Батыстың батыр мінез бір қыз едің, қызыл тілің қылышпен қалқан оқтай. Тірліктің ошақ отын маздата бер, бірлікті дұшпандарға балталатпай. Екеуміз рухани дос болайық, кешегі Абай менен салтанатта. Ей бала, болғасын еңбегіме адал адам, үй салып болдым дедің жаңа маған. Плотник менмін дейсің, сен іздеген өзімде сол шығар деп шамалағам. Мал алдым оған қоса ит алдым деп мақтанып отырсын ғой бағанадан. Үйіңді көрсетпедің деп айтып ем, кезімде Алматыны аралаған. Жоспарың түсінікті болып қалды, башқаты жан екенсің бала жаман. Үйіңе енді сенің вапши бармайым, аулаңда итің тұрса абалаған. Бұдан соң саған қалай қайрылмайым, қайрылармын, манағы сөздерімнен айнығанмын. Артымнан тырқыратып қуып жетіп, сол итің қауып алса қайғырармын. Құйрығын күндеп жүріп Дженнифердің өзімнің құйрығымнан айрылармын. Әзілмен кейді осылай жүресейік, тек қана жақсы нәрсе тілесейік. Қызбенен билемейім деп белі жуан, отырсын кеткен жандай тым есейіп. Белі жуан қыздармен билемесең жарайды, онда давай күресейік. Қалың елім, қайран жұртым қазағым,
жолын ашқан пейілі кең тазаның, орындалып арманың, аттан түспей нарларың, оттан түспей қайнап тұрсын қазаның. Баспасына бей болмасын қиқымдар, он оп-оңай игеретін сыйқың бар. Абай дана дарабоз, қазақ үшін қара көз, өлең жаттап айтыспенен күйтіңдар. Құлқынды ойлап пайда деп жең түргендер, бар өмірде талай жолмен жүргендер. Талай жолдың ішінде, тек әділдік ішінде, адаспайды абай жолмен жүргендер. Ақын тойын 10 күн бойы қылғаның, абыройын арттырғаның тұлғаның. Айналайын семейім, мықтысың ғой не дейін, азамат қой қыздарың мен ұлдарың. Жалғасындай сезім ханның шұғайып, уақыт бізге шектеулекен ұғайық. Не қыламыз тіресіп, ұлы көшке ілесіп, осыменен сахнадан шығайық. Жақсылар мен жайсаңдарға ерейік, бойымызға 5 асыл іс терейік. Отбасыңның үмітең, ұзын бойлы жігітең, айтыстан соң құлап жатпаш серейіп. Ау, қазылар не бар екен ойыңда, тек әділдік тұнып тұрма бойыңда. Көрдік сөздің егесін, әділдік жоқ демесін, басқа ұлабайдың тойында. Бірлік десе біргетін бастары, үлкенімен жалындаған жастары. Қалмай жүрген көшінен, ал аман бол осымен, ұлабайдың жерлес ауылдастары. Қошемет ардақты ағайын, екі ақынға құрмет көрсетейік. Қыз бен жігіттің айтысы болды. Құрметті қазылар алқасы, бұл айтысты бастаған Алматыдан келген Шұғайып Сезімханның ұпайын беріңіздер. Көтеріңіздер. 1-8 9-10-9-8-9-9-10-10. Шұғайыппен айтысқан Жансая Мусинаның ұпайын беріңіздер. 10-9-9-10-10.